Франция Палестина мемлекетін ресми мойындауы әбден мүмкін. Бұл мәселе француз ұлттық ассамблеясында қаралды. Келесі аптада бұл сұрақ тағы да талқыланып, ел үкіметіне Палестинаны дербес мемлекет ретінде мойындау туралы ұсыныс жіберілмек. Атап өту керек, 30 қазан күні Швеция мемлекеті де Палестинамен дипломатиялық қарым-қатынасты жандандырған болатын. Ұлыбритания, Испания елдері де Палестина мемлекетін мойындап үлгерді. Ал Франция төрінде өткір сұрақты атқарушы биліктің басым бөлігіне ие социалистік партия өкілдері шығарып отыр. Депутаттардың сауалына жауап беруші Францияның сыртқы істер министрі Лоран Фабиус, таяу шығыстағы оқиғалар желісі жылдам шешім қабылдауды талап етеді. Сондықтан ел парламентінің бұл мәселені дауысқа салуға құқы бар деп мәлімдеген. Бұл шешім, мұндай резолюция бірақ мақсатты көздейді. Халықтар бір-бірімен тату өмір сүру қажет. Палестинаны дербес мемлекет ретінде мойындау мұндай мүмкіндікке жол ашуы мүмкін. Жақын уақытта Франция билігі Палестинаны ресми мойындайды. Әрі мұндай шешімді Европаның басқа да елдері қабылдайды деп үміттенемін. Палестинаны дербес мемлекет ретінде мойындау үшін Франция жауапкершілікті түсінуі қажет. Біз бұған дайынбыз және дауыс беруге үлкен құрметпен қараймыз. Ең бастысы бұл сұрақ Палестинаны жақтаушы мен оны даттаушылардың арасында дау туғызбауы тиіс. Мемлекеттің дербестігін мойындау Израиль елінің қауіпсіздігі мен оның дамуы үшін маңызды деп білемін. Сондықтан бұл шешім Израиль еліне доспын деушілер тарапынан қолдау табуы тиіс.